Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студия тізігінде Алмат Хамид, сурдо аудармада Айкүл Жумаш қызы. Бүгінгі хабарда көретіндеріңіз. Нан болса, әнде болады. Кегендік дейхандар 7100 гектарға дәнді дақылдар септі. Қыста бізді қарқарада қар қағым жатады. Топырақтың құнарлығы бәрі жақсы. 80 гектарға екі бұл сеуіп қойды. Алматы облысында карантин режимі біршама жеңілдетілді. Аймақта бірқатар нысандар жұмыс жасай басты. СТО, шиномонтажнылар, және жаңағы нотариус, судебный исполнительдер жұмысын бастайды. Ешкімде еш нәрседе ұмытылмайды. Жеңіс сарбазы Николай Кононенко 9 мамырда асыға тосып жүр. День Победы мы отмечаем. Женіс күнін біз жоғарғы көңіл күймен қарсы аламыз. Отбасымызда ерекше ата өтіледі. Әрдайым солай болса екен деп тілеймін. Елімізде 4 мамырдан бастап карантин режимін жеңілдетудің екінші кезеңі басталды. Мемлекеттік комиссия бекіткен қаулы бойынша аумағы 500 шаршы метр болатын сауда орындары, шаштараз, нотариус қызметтерінің жұмысы жанданады. Мұнымен қоса ақша айырбастау пункттері қаладағы тіс емханаларымен жылжымайтын мүлік агенттіктеріне де кешкі сағат 17:00-ге дейін рұқсат беріліп отыр. Осылайша 500 мыңнан аса қазақстандық жұмысына қайта оралады. Төтенше жағдай кезінде жеңілдік болғаны емес. Қалааралық 11 бағыттағы әуе рейс іске қосылады. Алматы, Нұр-Султан, Қызылорда, Өскемен, Семейге ұшақтар қатынайды. Алдағы өзгерістер бүгін мемлекеттік комиссия отырысында талқыланды. Үкімет басшысы Асқар Мамин өңірлердің әкімдіктеріне жоспарға сай тиісті шаралар қабылдап, қауіпсіздікті қатаң бақылауда ұстауды тапсырды. Аймақта карантин режимі біршама жеңілдетілді. Алматы облысының мемлекеттік санитарлық бас дәрігерінің қаулысына сәйкес бүгін бірқатар нысандар ашылды. Жұмысы жанданған мекемелерге қандай талаптар қойылып отыр? Тілшіміз Мәдина Берікқызы тарқатсын. Жеңілдетілген карантин режимі 28 сәуірде жарияланды. Артынша дереу өңірдегі автосервис орталықтары ашылды. Шиномонтаж, көлік жуу сияқты қызметтерде жүргізушілердің қарасы қалың. Мұнан бөлек теміржолдарда қызмет көрсететін нысандар да жұмысқа кірісті. Заңгерлік қызметтер, екінші деңгейлі банктер, кім тазалау, кір жуу орталықтары, автобөлшектер мен құрылыс тауарларын сату дүкендерінің жұмысы жанданды. Бекітілген қаулыға сәйкес ашылған мекемелердің жұмыс уақыты белгіленген. Сонымен қатар олар мынандай талаптарды сақтауы қажет. Барлық объекттарды біздің акимат пен сес тарапынан жаңа комиссия құрылып, олардың жұмыстарын тексерледі. Медицинский маска кию керек, қолдарына перчаткалар кию керек. Содан кейін жаңа кіреберісте санитайзерлар орналтыру керек. 3 сағат сайын жаңағы барлықтарын дезинфекцион обработкасын жасау керек. Талаптарды сақтамаса, сол объекттер қайтадан жабылады, жұмыс жасамайды. Бағбандар үшін де жеңілдік жасалды. Енді өңірдегі қала немесе аудан тұрғындары бау-бақша егу үшін саяжайларына еркін қатынауларына болады. Тек олардың қолдарында анықтама болуы тиіс. Ескере кететін жайт, саяжай иелеріне көптің басын қосуға, ойын-сауық ұйымдастыруға тыйым салынған. Аталған аумаққа қоғамдық көлікте қатынай бастайды. Мұндай жақсы жаңалыққа қуанғандардың бірі Қуаныш Тілеубергенов. Жас бағбанның 12 соттық жері бар. Ол жыл сайын саяжайына күнделікті пайдаланатын бақша өнімдерін себетін. Биыл карантинге байланысты жоспары кейінге қалған. Саяжайым Қызыл тас мекенінде. Әр жылда көктем айында біз барып жеміс-жидек отырғызатымыз. Осы жылы пока үлгермей жатырмыз. Осы шешімнің арқасында барып отырғызатынға мүмкіндік болып жатыр. Көп қабатты тұрғын үй ауласында да тіршілік жанданды. Есік алдында алаңсыз ойнаған балалар, әңгіме дүкен құруға қарияларды далаға шықты. Көшеге шығып серуендеушілерге әзірге кешкі сағат 20:00-ге дейін қыдыруға рұқсат. Далаға шықтық, жақсы болды. Мен негізі 3-ші сынып оқимын. Үйде оқыған мектептен қарағанда не кішкене ұнайды, сонда да мектепке барған дұрыс деп ойлаймын мен. Көрмеген адамдар көріп амандасып отырмыз, бәрі үйден шықпайды, қорқады. Жақсы болды балаларға кішкене. Іштері пісті ғой, балаларға ойнау керек. Жақсы болды. Көп көрімде ашылып жатыр, магазиндер продукты алып жатырмыз. 11-ден дейін шыдармыз, енді бірде шыдадық қой, бір ай, бір айдан артық шыдап жатырмыз.
Өңірдегі ірі сауда орындары, шаштараз, моншалар, мейрамханалар, ойын-сауық орталықтары және тағы да басқа жабық тұрған нысандар әзірге жабық. Ахуал жақсарса, кезең-кезеңмен ашылмақ. Құзырлы орындар шешімі эпидемиологиялық ахуалға байланысты. Ескере кететін жайт, өңірдегі блок-бекеттер әлі де жұмыстарын жалғастырады. Сондай-ақ, індет ошағы анықталып, жеке карантин аумағына алынған аудандарға да жеңілдіктің еш қатысы жоқ. Еңбекші қазақ ауданында бар, Кербұлақ ауданында бар ондай нысандар, Қарасай ауданында бар. Жамбыл ауданында бар, және Іле ауданында бар. Ондай жерлерге бұл жәнегі босаңсу режимі қолданылмайды. Облыстың бас мемлекеттік санитарлық дәрігердің қаулысына сәйкес, өңірдегі карантин режимі жеңілдетілсе де, әлі де бірқатар талаптар сақталу керектігін айтады. Мәселен, балалар ата-анасының қарауымен ғана серуендеуге рұқсат етілген. Ал маска режимі мен арақашықтық талабы әлі де сақталуы тиіс. Мадина Берікқызы, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Облыстағы санитарлық бекеттерде қауіпсіздік шаралары әлі де күшінде. Тексеру постының бірі Қаратал ауданында орналасқан. Талдықорған Үштөбе тас жолы маңынан күнделікті 250-300-ге жуық көлік қатынайды. Бүгінгі күнге дейін 4559-ы арнайы тексерістен өтіпті. Оның 111-інде қатынауға рұқсат қағазы жоқ болып кері қайтарылған. СС тәртіп сақшыларынан құралған 4 маман тәулік бойы қызметке қойылған. Бүгін ішкі істер мамандарының 15-іне көп реттік арнайы киіммен қамтамасыз етілді. Техника бойынша атап өтетін болсақ, жаңағы залалсандыруға біз жергілікті ветеринарлық бөлімнің арнайы дук автокөлігі және осы жердегі 3 отряд белгіленді дезинфекция жасайтын. Әскери бөлімнен 2 АРС автокөлігі бөлінді. Бұлар жаңағы Үштөбе қаласында адамдар көп жиналатын жерде өңдеу жұмыстарын жүргізеді. Адамға жақсылық жасау ізгі іс, биік белестерге жетелейді. Осылай деген облыс әкімі бүгін жетісулық ерікті Жансая Смағұлованы қабылдады. Мемлекет басшысының алғыс хатын табыстап, кітап сыйға тартты. Алғашқы бетіне ізгі тілегін жазып та берді. Жалпы облыстық жастар ресурстық орталығының тілшісіне мұндай құрмет төтенше жағдай кезінде еріктілер жұмысын бақ беттеріне насихаттауға қосқан үлесі үшін жасалып отыр. Жансая Өмірзаққызы жетісу еріктілер ұйымының мүшесі. Жетісу мемлекеттік университетінің түлегі журналист. 2018 жылдан волонтерлікпен айналысады. Облыстық мейірімді жетісу еріктілері фронт кеңсесінің үйлестірушісі іскер. Елде төтенше жағдай жарияланғалы бері өңірде әлеуметтік жағдай төмен отбасыларға қолдан маска тігіп таратуға белсене атсалысуда. Жаста болса еріктілік пен белсенділіктің үлгісін танытып келеді. Еріктілер қызметінің ізгіліктің үлкені кішісі болмайтыны белгілі. Мейірімді жетісу фронт кеңсесінің жұмысын үйлестіре жүріп, күніне түсетін 300 қоңыраудың ешқайсысын жауапсыз қалдырмауға тырысамыз. Жыл басында 1043 болған ерікті, қазір облысымызда 2033 ерікті жастар бар. Жастар саясаты басқармасы жанынан құрылған мейірімді жетісу фронт кеңсесінде жасап жатқан еңбегіміздің, жасап жатқан кішігірім жұмыстарымыздың бір жігер беру үшін берілген өтеу шығар деп ойлаймын бүгінгі алғыс хатты. Екі ай бойы жұмысын тоқтатқан Қайнар АКБ зауыты өндірісін қайта жандандырды. Қазақстандағы ірі кәсіпорынның бірі аккумулятордың барлық түрін шығарады. Зауытта бәсекеге қабілеттілікті артыруға көңіл бөлініп қана қоймай, экспортты ұлғайтып, коронавируспен күреске баса көңіл бөлінеді. Карантин шаралары жеңілдетілгелі Талдықорғандық аккумулятор зауыты қайта жұмысын жалғастырды. Бұрынғыша, бірақ қауіпсіздікті сақтау күшейді. Мына кіресте жұмысқа смен келгенде, алдымен ең бірінші біздің жаңа айтып отырмын ғой, 3 бригада жасап қойдық. Сол бригадалар тексеріп отырады. Термометрия, температурасын тексереді, жағдайларын қарайды. Егер де температурасы шығыған адам болса, ол мында кірмейді. Изоляторымыз бар. Егер де 38-39 температура болса, изолировать етеміз де, одан кейін скорый шақырамыз. Ондай жағдай әзірше Құдайға шүкір бізде болған жоқ ондай. Зауыттың өндіріске тартылмаған кейбір қызметкері әлі де қашықтан жұмыс істейді. Ал жұмысшылар цехтарына қайта оралды. Тәулігінде 3 кезеңде жұмыс жасаймыз. Күніне бір тәулікте 10,000 дана аккумулятор шығарып жатырмыз. Енді біздің жылдық межеміз 2,5 миллион аккумулятор болған.
Ендігі дос қарқынмен сол 2,5 миллион акумуляторды жылдың аяғына дейін шығарамыз деп ойлаймын. Қазіргі таңда біз ауыл шаруашылық техникаларына келе қажетті аккумуляторларды, жеңіл машиналарға қажетті аккумуляторларды және қорғаныс министрлігіне арналған аккумуляторларды шығарып жатырмыз. Атап өту керек, кәсіпорын елдегі төтенше жағдайға қарамастан қалыпты жағдайда жұмыс істеп өндіріс көлемін төмендетпей отыр. Сондай-ақ зауыт басшылығы жаңа желіні іске қоссақ дейді. Оған карантин аяқталған соң кіріспек. Роза Дүсебаева, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Карантиннен кедергі жоқ. Кеген ауданда көктемгі дала жұмыстары қызу жүріп жатыр. Аудан бойынша биыл 7100 гектар алқапқа дәнді дақыл себілмек. Сәйкесінше кегендегі жер емген диқандар осы жылға егістік көлемін 500 гектар арттырған. Әрі елде жарияланған төтенше жағдайға қарамастан шетелден су жаңа ауыл шаруашылық техникалары жеткізіліп, дала жұмыстарына тың тебін беріп отыр. Шалғай өңір шаруаларымен тілшіміз тілдесіп қайтты. Қарқарадағы мәди шаруа қожалығы өздеріне тиесілі 80 гектар алқапқа арпа себу жұмыстарын аяқтауға жақын. Биылғы дала жұмысы ауа райының қолайлығына байланысты жылдағыдан бір апта бұрын басталған. Бастапқыда науқанға карантиннің кесірі тие ме деп қожалық иесі қобалжыпты. Десе де егіс ісіне еш кедергі болмаған. Тіпті қожалық биыл Сарыөзектен жеткізілген сапалы тұқымды қарқараға жерсіндіріпті. Айтуынша ерте басталған шаруаны жылдағы мерзімінен ерте аяқтап отыр. Қыста біз қарқарада қар қалың жатады. Топырақтың құнарлығы бәрі жақсы. 80 гектарға екіп сеуіп қойдым. Жерім бәрі дайын тұр, құнар сеуіп қойдым. Бәрі дайын тұр. Енді картопты енді бастаймын. Бір айта кетерлігі, биыл кеген шаруаларына ауыл шаруашылық қолдау орының көмегімен өндірістік қуаты мығым, су жаңа 10 техника жеткізілген. Беларусь елінен сатып алынған бұл тракторлардың тағы жетеуі жуық арада жетеді. Жер жырту мен тұқым себуге таптырмас құрал. Кеген өңірі орталықтан шеткері әрі таулы үстірт аймақ болғандықтан аталмыш техникалар дала жұмыстарына тың серпін берді, дейді дихандар. Мен өз мүлішіне өз басым 4 трактор алдым. 4 тракторды қазір финанс арқалап отырмын. Қазіргі жастың бізге пайдасы, біз ауыл шаруашылығы көп пайдалы болып отыр. Өткен себебі бір қарасаңыз енді ол 10%-мен беріп отыр қазір биылғы жылға. Биыл аудан бойынша жалпы 7100 гектардан аса жер игерілмек. Оның 4500-ына дәнді дақыл, 2600-іне картоп, қалған 300 гектарына көкөніс егу жоспарланған. Жер емген жандарға жанармай да 165 теңгеден үлестіріліп отыр. Науқан кезінде ешқандай тапшылық туындамады, дейді сала жауаптылары. Биылғы ауруға, аты жаман ауруға қарамастан шаруалар өз жұмыстарын жандандырып жұмыс істейді. Осыдан алған өнімді өзіміздің халыққа арзан бағада баған тұрақтандыру мақсатында үлестіріп беру жоспарлануда. Биылғы жылы ауа райының өте қолайлығы болған себебі жылдағыдан ерте көктемгі жұмыстары басталды, мамыр айының біріне дейін бітіру жоспарланып отыр. Биыл көктем жылдағыдан ертелеу келді. Ел аман болып жер ана шөлдемесе, еккен егінді ертерек орамыз, дейді диқандар. Ал мамыр айының бесінен бастап кеген шаруалары қара топырақты аймақтың айтулы бренді картоп егуге кіріспек. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Олар үшін әр 9-шы мамыр 1945 жылғыдай әсер етеді. Олар үшін әр көктем жеңіс көктемі әсерлі толқытат тебірентеді. Олар үшін күнтізбедегі өзге күндер елеусіз, әр жеңіс күні өмір өлшемін айналғандай. Олар дегеніміз қарт майдангерлер. Бүгінде көзі тірісінің алды 100-ден асқан, жас дегені 90-ның ішінде, жеңістің 75 жылдығын күн санап тосып жүрген тірі шежіренің бірі Николай Кононенко. Ұлы Отан соғыс ардагері Николай Кононенко Өтенай ауылында тұрады. Ғасыр жасаған санаулы майдангердің бірі. 1925 жылы бұрынғы Андреевка ауданының Лепсинск ауылында туған. Қарапайым отбасында өсіпті. Әкесі тігінші, анасы қызылша өсірген. Өзі 7 жылдық біліммен Веселая ауылында жұмысшы болып бастаған. 1942 жылдың соңында Свердловскідегі танк училищесінен кеңес әскерінің қатарына шақыртылады. Сол жерден майданға аттанады. Кононенконың жасы ол кезде небәрі 18 болыпты. День Победы мы отмечаем. Жеңіс күнін біз жоғарғы көңіл күймен қарсы аламыз. Отбасымызда ерекше атап өтіледі. Әрдайым солай болса екен деп тілеймін.
қантөк жылдары қарт жауынгер 318 оқу полкының курсанты болған. Бірінші Украин майданына генерал Ватутин башылығымен өтеді. Үшінші танк бригадасында зеңбірек командир ретінде Украина, Румыния, Венгрия, Молдова, Чехословакия және Австрияны азат етуге қатысқан. Ол күндерде молдаван, орыс және қазақ жігіттерімен иықтасып жүріп соғыстық. Біз ортақ отанымыз үшін күрескендіктен ұлттарға бөлінбедік деп еске алады ардагер. Будапештті азат ету кезінде Николай Кононенко ауыр жарақат алып қалады. Ауруханада жатып, жеңіс күнін қарсы алады. Победы порохом пропах, это праздник. Қарт жауынгер 2-ші дәрежелі отан соғысы орденімен марапатталған. 1945 жылы елге оралады. Келе Талдықорған маңындағы совхозда ұста болып жұмыс істейді. Кейін облыс орталығында құрылыс бригадасына басшылық етеді. Ұзақ жыл еңбек етіп, Қазақстанның құрмет құрылысшысы атағына ие болған. Николай Кононенко 4 баласынан 12 немере шөбересі үйіп отыр. Ардагер жас буынға зор үміт артады. Арын сатпай, адал болса дейді. Өйткені Ұлы Отан соғысы ардагерінің жауға төтеп беріп, ел үшін қан майданда қасқайып тұруына дәл осы қасиетті көмектескен. Амина Құдайберген, Ерлан Азанбай, жетсу арнасы. Енді мектеп оқушылары ұбт олимпиадалық жарыстарға онлайн түрде дайындала алады. Бұл бастама біргеміз білім жалпыұлттық жобасы аясында жүзеге асырылады. Мұнда оқушыларға тегін білім алуға болады. Бұл жайлы Жетісу медиа алаңында өткен жиында айтылды. Аталған жоба Қазақстан Республикасы ақпарат және қоғамдық даму министрлігінен қолдау тауып отыр. Басты мақсат аудан қалалардағы аз қамтылған отбасылардан шыққан балалардың тізімін алып, оларды қосымша білім алуына қол ұшын созу. Білім беру барысы екі кезеңнен тұрады. Бұл ретте әдіскер ұбытыға дайындыққа көмектесу үшін 4 бағытта жұмыс істейді. Барлық дәрістер онлайн форматта өтеді. Жоба аясында елді мекендердегі 8-10 сынып оқушыларынан 100 мың адамды қамту жоспарланыпты. Аталған игілікті істі жүзеге асыруға Талдықорғандағы жоғарғы оқу орындарының студенттері арасынан 100 ерікті жас атсалыспақ. Үздік қызмет көрсеткендер жыл соңында 100 мың теңгенің сертификатына ие болады. Ол марапат облыс орталығында өтетін форумда табысталады. Осы жобаның ең басты мақсаты ол ауылда тұрған оқушыларды осы Талдықорған қаласындағы оқушылармен бірге білімдерін кеңейту. Және де қазіргі таңда біз Алматы облысы бойынша 17 аудан мен 3 қаламен жұмыс істеп жатырмыз. Оқушылардың тізімдерін жинақтап, реттеп, іріктеу өткізіп, келесі аптадан бастап жұмыс бастайық деп жатырмыз. Ұлыбритания Гран-приінің ұйымдастырушылары Формула 1 жарысының көрерменсіз өтетінін хабарлады. Дүбірлі дода шілденің 17-19 аралығында жалауын желбіретпек. Мұндай шешім қабылдауға коронавирус пандемиясы әсер етті. Көрермендер алдын ала сатып алған билеттерін келесі жылда қолданса да болады. Егер қаламаса, ақшасын толықтай қайтарып алуға құқылы. Өзге де спорттың жаңалықтары келесі топтамада. Чехия футбол чемпионатының екі негізгі дивизиондағы матчтар 25 мамырда жалғасады. Лига басшылары денсаулық сақтау министрлігімен маусымда қайта бастауға арналған шаралар кешенін дайындау туралы келіссөздер жүргізіп жатыр. Естеріңізге сала кетейік, бұған дейін Чехия футбол чемпионаты коронавирус пандемиясына байланысты тоқтатылған еді. Азия Олимпиада кеңесі 2021 жылғы жабы ғимараттағы жауынгерлік өнер және құрлық ойындарын Тайландта өткізетін болды. 6-шы Азия ойындарын Бангкок пен Паттайя қалалары қабылдайды. Жарыста спорттың 24 түрінен жүлде таратылады. Айта кетейік, жабы ғимараттағы ең алғашқы Азия ойындары 2005 жылы Бангкокте ұйымдастырылған. Баскетболдан FIBA Open жарысының 6-шы кезеңі 20 маусымнан 5-ші қыркүйекке ауыстырылды. Әлемде болып жатқан індетке байланысты халықаралық баскетбол фонды жыл сайын дәстүрлі түрде өтетін доданы кейінге шегеруге мәжбүр. Спортшылар мен қатысушылардың денсаулығын ойлап осындай шешім қабылдаған.
Халықаралық гимнастика федерациясы 2024 жылы акробатикалық гимнастикадан әлем чемпионаты өтетін қаланы анықтады. Фич кеңесінің шешімімен әлем біріншілігі Израильдің Холон қаласында ұйымдастырылады. Коронавирус індетіне байланысты дауыс беру электронды пошта арқылы жүргізілген. Айта кетейік, Израиль акробатикалық гимнастикадан әлем біріншілігін алғаш рет өткізгелі отыр. Турнир 2024 жылдың мамырына жоспарланған. Жарқын Нұрланұлы, Жетісу ақпараттар қызметі. Қадірменді көрермен, бүгінге айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен эфирде қауышамыз. Аман сау болыңыздар.